Бул 24-чи аят, 23-чи аятка байланышы бар. Жалпы Адам ата, Хавана, Иблис, сонун кыйссасы, окуйгасы жана жер бетине түшүрүлүү, Адам баласынын жер бетине жайгасып, жер бетине улуттар улусуна бөлүнүп, Адам баласынын жер бетине келүү байланышты сол жерге келип токтогон болотун. Жер бетине Адам ата менен Хавананы жана Иблисти эмне кылган эди? Бир алдыңкы аятта жер бетине түшүргөн эди. Бир-бириңге душман болгон халде жер бетине түшүңдөр деп жаңагы жерде үч жаратылышты эмне кылды? Жер бетине түшүргөн болотун. Энди Алла Таала баяндайды, осы жер бетиндеги өмүр сүргөн Адам баласына сиздер менен биздерге Адам ата жана анын улдары кыяметке дейин келетин баардык Алла Таала пенделерге жер бетинде тиричилик этиңдер, сол жерден өлөсүңдөр жана сол жерден кайта тирилип чыгасыңдар деген маанадагы аят экен кадыр менен дагайын. Башка бир аятта минха холакнакум, сендерди жерден жараттык жана кайтатын жерлериңде, кайтатын мекендериңде жер кабыр, яны жердин асты ва минха нухрижукум таратан ухро дейт. Жана сол топурактан кайтып биз жаратып чыгарабыз деген аят бар экен. Кадыр менен жамаат. Энди жалпы тапсырчы калымдар бул аятка ар түрлү жаңагыдай үлкен тапсирлер жасаган, бирок баардык уламалар осу жер бетинде адам баласынын бир шама убакыт жасап ажалы жетип бул өмүрдө кайтыш болотундугун жана кабирге, барзах алемине кететиндигин жана кыяметте үлкен кыямет саат соккан кезде кайтып сол жерде тирилип чыгатындыгын бүкүл уламалар эмне кылат? Иттифакпенен айтады мына. Яғни барлық ғұламалар бір ауыздан келіседі бұл нәрсеге. Өйткені Құранда бұл турасында ондаған жүздеген аяттар, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам хадистерінде өте көптеген хадистер бұл турасында баяндалады. Енді жалпы адам Құранда айтады, кейбір адамдар бар дейді, Аллаға қарсы келген, күпір келген, олар дейді мың жыл өмір сүргісі келеді дейді, жер бетінде дейді мың жыл өмір сүргісі келеді. Егер Алла оларға мың жыл өмір берсе де Алланың азабынан олар қашып құтыла алмайды деген екен. Иблистің өзі жүр қазір, білесіздер иә, баяндалып жатыр неше күннен бері. Иблистің өзі неге не деді? Қияметке дейін өмір сұрады. Сонау Адам атадан бастап, Адам ата жаратылғаннан бастап қиямет қайымға дейінгі өмір сұрады. Қияметке дейін өмір сүреді, рахат өмір сүруі мүмкін, қияметке дейін кез келген нәрсені істеуі мүмкін. Бірақ қияметтен кейін өмір не қылады? Бітеді. Қияметке дейін өмір сүріп, одан кейінгі өмір не қылады? Бітеді міне. Одан кейінгі өмір адамның жәннат болады немесе тозақ болады екен міне. Сондықтан қадірменді ағайын, әлбетте барлығымыз бұл өмірде сынақ үшін, сондықтан амалдарымызды көбейткеніміз жақсы болады екен. Енді жалпы қас қағым сәт Алла Тағаланың алдында қиямет қайым болған кезде айтады Құран-ы Кәрімде, адамдар бұл өмірде бір күн немесе жарты күн өмір сүргендей сезінеді. Қиямет қайым соққан кезде, үлкен қиямет сағаты болған кезде адамдар бұл өмірде жарты күн немесе одан да аз уақыт жасағандай сезінеді деген екен. Яғни бұл өмірдің қысқалығы өте қысқа екендігін Алла Тағала басқа аяттарда баяндайды мына. Аллах Тағала ақырларымызды хайырлы қылсын, екіден жақсылығы нәсіп еткен болсын. Уа ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин.